Елімізде егістік саласындағы жерлердің 18 мыңнан аса гектары айналымнан шыққан. Жайылым жерлердің 30% тозған. Республикадағы 185 мың агроқұрылымның 97% шаруа қожалығы иелері. Десе де олардың ауыл шаруашылық саласындағы үлесі төмен. Аграрлық саланың кенжелеп келе жатқан бағыттары бойынша сандарды сөйлеткен ғалымдар, көрсеткішті жақсартудың бір жолы инновациялық жобалар дейді. Оңтүстік Қазақстан ауыл шаруашылық индустриалды өңір. Осы өңірге біз университет ғалымдары өзінің ғылыми зерттеу жобаларын алып келіп отырмыз. Біз 19 бағыттағы жобамызды бүгін оңтүстік Қазақстан облысындағы 14 ауданына тікелей әр сала бойынша. Аудан қалаларда семинар кеңестер өткізетін ғалымдар ең өзекті мәселенің бірі шаруалардың өз өнімінен пайда көре алмай отыруы дейді. Яғни тауар өндіруші өз өнімінен 25% ғана пайда көрсе, 75% делдалдар үлесінде. Сондықтан кәсіпкерлер бірігіп жұмыс істесе, яғни кооперативке біріксе, нәтиже жемісті болмақ. Кооперацияның принциптеріне жүгінсек, демократиялық негізде дербестілік, еріктікпен ғана қосылу керек. Бұл колхоз емес баяғы. Бұл колхоз емес, бұл бірігіп жұмыс жасау деген сөзді білдіреді қазіргі кезде. Ал енді бүкілодақ сауда ұйымының шарттарына қарасаңыздар, қолмен сауған сүтті ешқашанда экспортқа шығара алмаймыз. Қолдан сойған малды ешқашан экспортқа шығара алмаймыз. Қазақстанның өзін-өзі азық-түлікпен қамту көрсеткіші 60%. Бұл дамыған мемлекеттерде 80% құрайды. Оңтүстікке арнайы келген ғалымдар енді бақша дақылдары, көкөніс пен жеміс-жидек, жылыжай шаруашылығы бойынша шаруаларға кеңес береді. Жұлдыз Жасұзақ, Владимир Соколов, Нар Ньюс.